ассалаумағалейкум алейкум, huрmatli magistrantlar Бүгінгі leksiyяmizda салыстырмалы тарихи тіл білімінің деректері бойынша maғlumotlar береміз яғни салыстырмалы тіл білімі қалай пайда болды сол салыстырмалы тіл білімінің пайда болуына шекемгі басы haqыдa maғlumotlар береміз Демек, дүниyo тілдері бойынша ko'plagan іlm зертлеу жұмыстарының пайда болуы ham har типтегі тілдер бойынша бай материалдардың жиналуы тіл аққындағы теориялық түсініктердің түсініктері салыстырмалы үйренуге шариғат жаратып берді демек тілді салыстырмалы тарихи көзқарастан үйрену зәрділігі туылды бұл дәуірде енді табиғи пәндер астрономия физика химия биология тағы басқа ілімдер тарауындағы жетіскендіктер лингвистикалық ой пікірлердің бұнан да былай да рауажлануына өзінің тәсірін тигізді бұл дәуірде енді тарихилық принципі қалыптесе бастады яғни іліми жәмиетшілік тарапынан тән алынып кем кем тастиқланып барылды тарихилық принципі тарихилық принципі тілдерді салыстыру методын олардың келіп шығу ә, дерегіменен байланыстыру тілдерді классификация жасауда тілдердің келіп шығуы һәм равожлануына байланысты үйрену түрінде қаліптесе бастады тіл біліміндегі тарихи принципе салыстырмалы тарихи тіл білімінің деректері демек пайда бола бастады 16 алтыншы ғасырде ә, тілдерді дүния тілдерін бір біріне жақындығы өзара туысқандығы көзқарасына үйрену бойынша бұл мәселеде француз гуманисті ә, гвилельме Пастелустың тілдердің туысқандығы туралы деген минеті жарияланды бұл минетте тілдер генетикалық жақтан біріншілерден болып классификация жасалды голландиялық ілімпаз скалигердің европалылардың тілдері туралы пікір жүргізу деген менеті де он жетінші ғасырдың ақырына тама пайда болды басларында пайда болды және бұл жерде де европа тілдерді туысқандығына қарай Ә... екі топарға ажыратады үлкен ә... тілдік ә... топар Ө... дейді Ө... скаигер Ө... бұл жерге төрт тілді кіргізеді латын грек тефтон һәм славян тілдерін кіші тілдік топарға жеті тілді кіргізеді албан тілі татар тілі татар тілі деген түркі тілдері бұл түркі тіл дегенді аңату үшін қолданып жатыр венгр тілі фин тілі ирланд тілі брит тілі һәм басқ тілдерін кіргізгендігін көреміз демек ілімпаздар енді дүниедағы тілдерді осындай топарларға классификацияға бөліп үйрену мәселелерін бастады демек 11 бір тіл топары бар екендігін көрсетеді европада бұл 11 бір тіл дейді өзара туысқандық қарым қатынасқа ие әр группа бір ата тілдің дикарында сол он тілдің барлығы бір тілдің дикарында пайда болған деген пікірлерді бұлар айтады енді бұл салыстырмалы зерттеу мәселесі готфри бұл мәселеге да қатау аударады ол бұрын зертленімеген тілдерді зерттеу бойынша жұмыстар шөркемдестіруге әрекет қылады әсіресе россияда аз аза халықтардың тілін үйренуге ол дыққатты аударады һәм сол уақыттардағы россиядағы елші германия мемлекетің спан Ферфент деген адамға жазған хатында славян тілдерін терең үйрену зәруллігін хәм оның от тіліменен сондай ақ фин тілімен туысқандық дәрежесін анықтау бойынша да өтініштер етіп хат жазғандығын көреміз мәселен ол кісі лейвнис бір мың жеті жүз он үшінші жылы жиырма алтыншы октябрь күні де өзінің хатын жазғандығын көреміз сол хатында россияда аз азса халықтардың тілін зерттеу олардың сөздігін түзу бойынша да пікірлер білдіргендігін көреміз ол өзінің адамзат санасы туралы жаңа тәжірибелер деген бір мың жеті жүз төртінші жылы жазылған мақаласында дүние тілдерінің классификациясы жасайды әм бұл жерде классификацияда скиб шақапшасына фин тілін түркі тілін моңғол тілін, славян тілдерін кіргізеді кельт шақапшасына басқа Европа тілдерін кіргізгендігін көреміз он жетінші ғасырде мәселен михаил Васи, васильевич ломоносов демек бұл россия грамматикасы минетінде сондай ақ орыс тілінде шіркеу славян кітаптарының пайдасы туралы деген минетлерінде бұл кісі көбірек славян тілдерінің туысқандығ мәселелерін өзінің минетлерінде зерттегендігін көреміз орыс тілі поляк тілі болгар тілі серб тілі шех тілі словакм тілдерін бір біріне салыстырмалы диқарында зерттей отырып бұл бойынша өзінің зерттеулерін бергендігін көреміз бол славян тілдерінің басқа енді европа тілдеріменен туысқандық қарым қатынасын анықлайды славян тілдері дейді курлиян тілдері деп айтқан ол терминді қолданған қазіргі латыша нетоп тілдеріменн жақын туысқандық қарым қатынасқа ие екендігін айтады 17 жетінші ғасырде жасаған ламберттен катеде демек голландияны зерттеуші голландияны зереу төменгі неміс тілін үйренуге кірісу деген ниетінде неміс англо саксан һәм ислан тілдерін бір біріне салыстырып үйренгендігін көруімізге болады бұлардан кейін э, француз э, діншілі ойшылы э, керт деген ілімпаз э, 1767 мың француз ілімдер академиясына берген өзінің мәгълүматнамасында інді европа тілдерінің туысқандығы туралы жазба баянат береді бұл баянатта керт өзінің бұл істеген баянатында латын грек санскрит тілдеріндегі сөздер грамматикалық формалардың тізімін береді бұл тілдер бір біріне оға да ұқсас бір деректен пайда болған деген идеяны тастихлайды деп жазады бұл керттің баянаты бір мың сегіз жарияланады сондай ақ англиялы уильям да санскрит тілі тіліменен санскрит деген тіл ақында сізлерге дәстүрлі лекцияларда айтып едік бұл ескі хінд жазба естеліктердің тілі міне осы хүнд жазба тілі тіліменен грек тілінің латын тілінің кел ескі парсы тілдері арасында байланыстың бар екендігін айтады бұл тілдердегі грамматикалық формалар белгілі дәрежеде сәйкес келетұғындығын айтады әм солай едіп ол айтады санскрит e, тілі дейді Ә, бұл тілдердің ә, тикарында тұрады ата тіл деген пікірді айтады бұлардан басқа да неміс лингвистерінен фридрих фон шлегельдің ә, менетлерінде ескі грек әдебияты, философиясы ескі грек тілін терең үйренеді ол да өзінің менетлерінде сы романтизм рухында баяндайды яғни ескі інді европа тілдерінің келіп шығуының дәстепкі дәуірлерін сол санскрит дәуіріне байланыстырады һәм сол дәуірде олар ортасында мәселен оған да көптеген ұқсастықтардың бар екендігін әсіресе бір мың сегіз жүз сегізінші жылы жазылған ол кісінің інділердің даналығы әм тілі туралы деген минеті бар әне осы минетінде үндіевропа тілдерінің пайда болуын һәм қаліптесу басқыштарын үйренеді ол санскрит тілі грек тілі латын тілі парсы һәм герман тілдері тек сөздік құрамы жағынан емес ал грамматикалық құрылысы жағынан да туысқан деген пікірді айтады һәм тіл білімінде біріншілерден болып хінд герман тілдері деген терминді қолданғандығын көруімізге болады август вильгельм фон пон шлегельде өзінің меерінде деге роман герман тілдерін филологиясына байланысты зерттеулерменен із қалдырды демек ә, флектив тілдерге кең түрде сипаттама береді оның афиксті тілдерге салыстырғанда оның өзгешеліктеріне тура тоқтайды ол e, бұл да сол тілдердің с оға да көптеген мағлұматтарды бергендігін көреміз демек он тоғызыншы ғасырдың бастарында біз келесі лекциямызда тоқтаймыз тіл білімінде салыстырмалы тарихи тіл білімі пайда болады пранспоптың басшылығында міне сол пранспобтың ә, тихар салған салыстырмалы тіл білімін методы салыстырмалы тарихи тіл білімі басқышы бірден пайда болған жоқ міне бүгін біз сіздерге айтып жатырған ілімпаздардың сол скалигерлердің пастелуардан бастап туысқан аға шіреелдердің менетлеріне жег аралықта бұл пікірлер іліми пікірлер кем кем жетілісіп барды рауожланып барды бірін бірі толықтырып барды соның нәтижесінде бұл салыстырмалы тарихи тіл білімінің деректері сипатында бұл менетлер қаралады Әм салыстырмалы тарихи тіл білімінің пайда болуына тикар жасаған тикар үзіп берген болып табылады бүгінгі темамыз бойынша қысқаша осы мағлұматтар ұсылар Dikkatlerimiz için rahmet.